Украиндық көріпкел соғысқа қатысты соңғы болжамын айтты. ТМД елдеріне кеңінен танымал көріпкел Максим Гордеев Украинадағы соғысқа қатысты соңғы болжамын жасады. Оның айтуынша, алдағы тамыз айында Украина ел үшін шешуші сәт туады. Яғни, Украинадағы соғыстың аяқталуына санаулы сәттер қалды. Тіпті, бұл соғыстың аяқталу есебі 7 шілдеде басталып кеткен. Тамыз айында Украина үшін шешуші сәт туады. Себебі, Украина соғыста жеңіске жете бастайды. Ең алдымен Украина әскерлері орыстардың басып алған аймақтарын тұтқыннан босатады. Артынша әскери қақтығыстарды басыла бастайды. Көріпкел сөзін былай толықтырды. Барлықтарыңызға бірден ескертемін. Тамыз ай басталы сала, бәрі көшеге шығып, соғыс бітті деп жар салмайды. Соғыстың беті ақырында басылады. Әр қаладағы әскери қақтығыстар кезең-кезеңмен тоқтайды. Яғни, ең алдымен еліміздің батыс аймағы жаудың құрсауынан босап шықса, кейіннен елдің орталық аймағындағы майдандар тоқтай бастайды дейді танымал көріпкел Максим Гордеев. Осы ретте соғысқа қатысты болжам жасаған өзге де көріпкелдер мен астрологтардың болжамдарына кезек берсек. Танымал астролог Влад Рос Украинаның қарулы күштері орыс әскерлерін ет тартқыштан өткізгенде түбімен жояды дейді. Астрологтың жалпы болжамы осы жылдың күзіндегі уақытқа қатысты. Оның сөзінше, ресейлік басқыншыларға не болады? Қыркүйек айында орыстың қанды қол әскерлері Украина әскерилерінің ет тартқыштарына түсіп, оңбай азаппен қаза табады. Украина әскерлері соңғы үлгідегі қару-жарақтарға қол жеткізіп, орыс армиясының күлін көкке ұшырады. Күзге қарай біз Херсон қаласын қайтарамыз. Кейін Донецк пен Луганск аймақтарын қайтаруға күш саламыз. Артынша Запорожская облысын қайтарамыз. Астрологтың болжамдары да жаңа айтылған Гордеевтің болжамдарына жақын. Жақын арада Украина үшін шешуші сәт туады. Ал Арман Цибольский Украина қазіргі таңның өзінде де жауға тойтарыс беріп, орыс әскерлерінің бетін қайтарды дейді. Алайда олардан төнетін қауіптің бар екенін жоққа шығара алмаймын. Жау тұтқиылдан қауіпті бомба тастау мүмкін, немесе біз күтпеген, тіпті болжамаған нәрсенің орындалуы мүмкін. Қазіргі таңда олар Украинаны толық басып алу үшін барлық амалдарды қарастырып жатыр. Бұл майданға нақты болжам жасау қиын. Бірде жағдайлар қатты ушығып кетсе, енді бірде сая бірсейтін болады. Сондай-ақ, бұл шайқастың ұзақ болатынын көріп отырмын. Көбісі елімізде аштық болады деп дабыл қағып жүр. Уайымдамаңыздар. Аштықты көріп тұрған жоқпын, дейді көріпкел Арман Цибольский. Ал таролог Елена Бионның сөзінше, Украинадағы соғыс күзге қарай тыныштала бастайды. Бұл шайқаста Украинаның жеңіске жетері сөзсіз. Күзге қарай Украина қансыраған жарасын емдеп жазуға кіріседі. Бұған дейін бастан кешкен қайғы, қасірет, қиындықтардың бәрі артта қалады. Дегенмен де, мұның барлығына уақыт қажет. Күзге қарай жақсы өзгерістерді күтіп тұрмын. Маңызды әрі жауап шешімдер қабылданады. Украина шешімді әрі барша халықтың тағдырын шешетін маңызды шешім қабылдайды. Келіссөздер жүреді. Бұл келіссөздер толық әділ өтетінін көріп тұрмын. Украина осы соғыстан, жалпы бұрын соңды жасаған қателіктерден мықты сабақ алады. Халықтың күткен орындалады. Осы қиын кезеңдерге шыдап, тойтарыс бере білгендердің марапаты болады деп сөзін қорытындылады таролог маман Елена Бион. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.